Шығыс Қазақстанның онкологиялық орталығында 9000-нан астам науқас емделеді. Хирургтар 3000-нан астам операция жасады. Олардың басым бөлігі инвазивті оталар. Бұл асқыну қаупін едәуір төмендететін және науқастардың оңалту мерзімін қысқартатын жұмсақ хирургиялық араласулар. Бұл сандардың артында болашаққа деген үлкен үміт жатыр. Өкініш пен қорқуға негіз жоқ. Шығыс Қазақстан онкология орталығы көпсалалы клиника. Мұнда диагностика мен операциялар жүргізіледі. Пациенттер оңалту курстарынан өтеді. Әрине, әлемдік стандарттар бойынша жабдықтаудың арқасында олар бұл жерде қатерлі ісік ауруын емдеуге болады деп толық сеніммен айта алады. Аян Сарыбаев бәріне қуануды үйренді. Аян көшеде келе жатып өтіп бара жатқан адамдарға күлімсірегенде көңіліне қуаныш орнайды. Бұл жасөспірімнің өмірінде қандай өзгерістер болғанын ешкім білмейді. Бірнеше жыл бұрын жасөспірімге қорқынышты диагноз қойылды. Дифференцияланбаған синовиальды саркома. Содан кейін көптеген жылдар бойы емдеу басталды. Мне казалось, что жизнь остановилась у меня. Мен үшін өмір тоқтап қалғандай болды. Жаным мін өртеніп, мін рет қайта тірілдім. 2,5 жыл бойы біз бұл арумен күресіп келеміз. Аян жеңіске жету үшін ұзақ жолдан өтті. Ол 15 химиотерапия курсынан, 3 операциядан, 1 айлық сәулелік терапиядан өтті. Бірақ медицина бір орында тұрмай данып келе жатқанынан көзім анық жетті. Мен ешқашан алғыс сөз таба алмайтын шығармын. Химиотерапияның 5 курсынан кейін осындай сәт болды. Аянның барлық мүшелері толығымен қабынып, жоғары қысымға, температураға ие болды. 3 күн қатарынан реанимация тобын шақырды. Содан кейін мен Алла Тағаладың осы сынаққа төтеп беруімді өтіндім. Аян үнемі маған сенім ұялатты. Дәрігерлер Аянмен бірге нағыз ғажайып жасады. Ауру емделе бастады. Евгения Полковникова да қатерлі ісікті жеңіп шығуға болатынына сенімді. Мұндай қиын сәтте адамға үміт отын жағатын, күш беретін бір сенім болуы керек. Міне сондай сенімді Евгенияға дәрігерлер сыйлады. Себебі 1,5 жыл бұрын жасалған ота дертті жеңуге жол ашты. Шарасыз қалған әйел үшін бұл дерт үкім сияқты естілді. Евгения тіпті алғашында өз диагнозына сенбей дәрігерлерден бірнеше рет бұл жайында сұрағанын да еске алды. Онкология болуы мүмкін емес, бәлкім дәрігер қателескен болар. Зертхана талдауы ауысып кетті деген ойда маза бермеген. Өзіне қойылған диагнозды қабылдау және оған сену оңай болмаған. Как обычно, страх, все прощение. Әдеттегідей қорқыныш, өмірмен қоштасу, бәрі аяқталды деген ойлар болды. Бір апта ішінде барлық қажетті сынақтар алынып, кейін операция жасалып, оңалтуға бардым. Дәрігерлер өте сауатты, мейірімді. Дәрігерлер барлық кәсіби мамандар. Әр палатаның өз дәрігері бар. 15 жыл көлемінде Раушан Талғатұлы мен үнемі байланыста болды, кеңес беріп тұрды. Оның айтқан барлық нұсқаулықтарын орында отырмын, өйткені оның барлығы менің денсаулығым үшін. Бұл онкологиялық дәрігерлер үміт пен жаңа өмір сыйлаған көп деген оқиғалардың екеуі ғана. Бүгінгі таңда онкологиялық орталық бұл соңғы медициналық техникамен жабдықталған 5 жаңа операция бөлмесі. Бұл ең жаңа ғылыми әзірлемелер мен жабдықтар және әрине дәрігерлер. Бұл жауапты, мейірімді және жанашыр адамдардың үлкен тобы. Олардың жұмысын батырлық деп атауға болады. Олар хирургиялық үстелде күніне 6-8 сағат өткізеді. Сонымен қатар науқаста асқынулар болған кезде жағдай шешілгенге дейін тұрақты бақылауда. Сонымен қатар орталыққа қатерлі ісіктерді емдеу мен диагностикалаудың барлық түрлері – химиотерапия, сәулелік терапия және диагностика, хирургия, эндоскопия, зертханалық диагностика, оңалту, паллиативтік көмек көрсетіледі. Дәрігерлер пациенттермен үнемі байланыста болады. Бұл да емдеуде оң нәтиже береді. Конечно же, то, что наши біздің мамандар соңғы 5 жыл ішінде әлемнің ең үздік шетелдік клиникаларында оқыды, және де бізде ең озық медициналық жабдықтар бар. Бұл соңғы 5 жылда өмір сүру деңгейінің жақсарғанын растайды. Бізде қатерлі ісіктердің диагностикасын көрсету өте жақсарды. Сонымен қатар хирургиялық белсенділік көрсеткіштері мен барлық түрлері онкологиялық қызметінің көрсеткіштері жақсарды. Олар біздің қызметімізге серпінді өзгеріс берді. Біз үшін
бұл мақтаныш. Ерте диагностикадағы заманауи жабдықтардың арқасында дәрігерлер ауруды ең ерте сатысында анықтайды. Олар жағдайды бірден бағалай және адамның өмірі тәуелді болатын шешім қабылдайды. Онкологиялық орталықтың хирургтары әлемнің үздік клиникаларында оқыды. Жетекші онкологтарға көмек көрсетті және олардың біздің дәрігерлердің кәсібилігін бағалауы сәтті операциялардың ең жақсы кепілі. Бұл жақында болды. Өскемен клиникасына әлемдік аты бар жетекші хирург. Мәскеудегі кеуде хирургия ғылыми практикалық орталығының жетекшісі Техниаидзе Дмитрий Даниелович келді. Ол терезе орталығының дәрігерлерімен бірге операция жасады. Науқастың өкпесінде ісік болды. Эндоскопиялық әдіспен ол алынып тасталды. Сейчас наш онкоцентр оснащен самым. Қазір біздің онкологиялық орталық озық жоғары технологиялық емдеу диагностикалық жабдықтармен жабдықталған. Қазір бізде қатерлі ісіктерді уақытылы ерттеу үшін диагностикалаудың барлық түрлері бар. Және де алдыңғы қатарлы жоғары технологиялық сәулелік терапияның барлық түрлері бар. Бізге жаңа сызықтық электрді үдеткіш жеткізілді. Сонымен қатар жаңарту аясында жаңа операциялық бөлмелер ашылды. Қазір бізде ең заманауи жабдықтармен жабдықталған 5 жаңа операциялық бөлме бар. Оның ішінде реанимация бөлімшесі, маммология және гинекология, зарарсыздандыру бөлімшесі бар. Сондықтан қазіргі уақытта біздің пациенттер емделудің барлық мүмкіндіктеріне ие. Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігі 2023-2027 жылдарға арналған онкологиялық ауруларға қарсы күрес жөніндегі жаңа кешенді жоспар әзірлеп бекітті. Оған сәйкес емдеудің жаңа әдістерін қолдана отырып, ел халқына онкологиялық көмекті жетілдірудің одан әрі перспективалар айқындалды. Сонымен орталықта сызықтық үдеткіш орнатылған. Бұл ми ісіктерін, бауырды, өкпені, сүйек метастаздарын емдеуде, сондай-ақ тыныс алумен синхрондалған сәулелік терапия қажет. Онкологиялық орталықта 128 бөлікке компьютерлік томограф орнатылған. Бұл нағыз технологиялық серпіліс болып табылатын жаңа буын аппараты. Науқастың сәулеленуінің минималды дозасымен томограф кез келген мүшелермен олардың бөліктерін егжей-тегжейлі зерттейді. Адам денесінің өте жұқа бөліктерінің суреттерін алуға және сәйкесінше ұсақ зақымдануларды анықтауға мүмкіндік береді. 0,15 мм-ге дейін. Бұл сәулелік диагностика және терапия орталығында онкологиялық ауруларды ғана емес, диагностикалауға арналған барлық заманауи жабдықтар шоғырланған. Мысалы, сызықтық резонанстық томограф 3 Тесла техникалық сипаттамалары органдар мен тіндердің ең кішкентай өзгерістерін анықтауға мүмкіндік береді. Біз бүгін жаңа технологияларды енгізе бастадық. Рухты зерттеу, жүрек өмірті сияқты және біз басқа мамандықтардағы әріптестерімізге көмектесеміз деп үміттенеміз. Сонымен қатар бізде барлық ауру оларды ерте диагностикалауға және осы жабдықты пайдалануға көмектесетін 128 компьютерлік томограф аппараты орнатылған. Осы аппараттар анықталу пайызы артуруға мүмкіндік береді. Өткен жыл онкологиялық орталықта 10 мыңға жуық күті зерттеу және 6 мыңнан астам эмірті жүргізілді. Сондай-ақ қатерлі ауруларды диагностикалау кезінде мамандар стереотактикалық қондырғысы бар сараптамалық ультрадыбыстық аппараттар мен цифрлық маммографтарды қолданды. Соңғы зерттеулер жеке таңдалған емдеудің тиімділігін дәлелдеуде, өйткені әр пациенттің және әр ісіктің өзіндік ерекшеліктері бар. Біз әр пациенттің ауру тарихын мұқият зерттейміз және аурудың барысын болжай алатын сынақтар жүргіземіз. Дәрігерлер дейді, олар ең жаңа аппаратта елдегі жалғыз фокусталған ультрадыбысты мақтанышпен көрсетті. Бұл ақылды машинаның көмегімен сүйек қатерлі ісігі, аденома қатерлі ісігі емделеді. Миомасы бар 40 науқас сәтті емделеді және Паркинсон ауруына дейін көптеген аурулар бар. Дәрігерлер бірінші сессиядан кейін пациенттердің қолдары шайқалуды тоқтатады дейді. Бұрын ешқандай дәрі-дәрмекпен қол жеткізу мүмкін емес еді. Онкологиялық орталықтың қызметіне ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жоғары бағасын берді. Мемлекет басшысы елімізде осындай заманауи медициналық нысандарды құрудың маңыздылығын атап өтті. Біздің орталығымыз жоғары бағасына ие болды. Бұл біз үшін үлкен мақтаныш пен сенім және әрине мұның бәрі бізге одан да жоғары деңгейіндегі міндеттер қояды. Біз бұрын облыста тіпті Қазақстан Республикасында өндірілмеген 23 жаңа технологияны енгізе алдық және әрине біз әріптестерімізбен тәжірибе алмасуға дайынбыз. Онкологиялық орталықта қатерлі ісіктерді емдеу ғана емес, сонымен қатар тіндерді кең көлемде алып тастағаннан кейін пациенттер
пациенттердің өмір сүру сапасын қалпына келтіру курсы алынды. Осыған байланысты реконструктивті пластикалық хирургия дамыды. Ол маммология және онкоурология салаларында белсенді дамып қолданылады. Биыл Қазақстанда өкпе обырын ерте анықтауға арналған скринингтің жаңа түрін төмен дозалы компьютерлік томографияны енгізу жоспарлануда. Флюорографиядан айырмашылығы бұл зерттеу әдісі патологияны ерте кезеңде анықтауға мүмкіндік береді. Сәулелену деңгейі рентгендік зерттеуге қарағанда төмен. Өскемендегі онкологиялық орталықта осы әдіс бойынша зерттеулер енгізіліп қана қоймай жүргізілуде. Аурудан кейінгі өмір сөзсіз өзгереді. Бұл туралы онкологиялық орталықтың барлық пациенттері айтады. Ол саналы және қызықты болады. Біз бастаймыз, әр минутты және әр сәтті бағалайды. Өмірдің сыйлық екенін түсінеді. Дәрігер үшін ең жақсы сыйлық дені сау науқастар және олардың күн сайын бір бөлігін беретін пациенттердің әңгімелерін тыңдайтын, олардың азабы мен қорқынышын сезінетін және емделуге деген сенімін оятатын адамдарға шын жүректен алғыс айту. Дәл осындай дәрігерлер Құдайдың дәрігерлері Шығыс Қазақстанның терезесінде жұмыс істейді. Бірнеше жылдан кейін жас дәрігерлер де дәрігерлер қатарына жұмысқа келеді деді Аян Сарыбаев. Егер ол бала кезінен ұшқыш болуды армандаған болса, енді міндетті түрде дәрігер болғысы келеді. Где-то год, полтора, наверное. Бір жарым жыл бұрын мен арманымды өзгерттім. Бұл медицина, себебі мен адамдарға көмектескенді ұнатамын.